Сабақтың тақырыбы – арт-винил қолдану саласы және орындау технологиясы. Сабақтың мақсаты – арт-винил жабынының қолдану саласын және орындау кезіндегі сақталатын технологияларды студенттерге жеткізу. Арт-винил – бұл еденге арналған декоративті жабындар. Бұл шын мәнінде үш түрлі еденнің үздік сапасын ұштастыратын еден жабыны. Онда классикалық паркеттердің сұлулығы, бюджеттілігі, қарапайымдылығы және линолеумді ұзақ пайдалану, сонымен қатар плитаның тиімділігін қосқан. Арт-винилді төсемес бұрын келесі операцияларды орындаған дұрыс. Арт-винил едендерін төсемес бұрын бөлшу жұмыстарын жүргіземіз. Есік және терезе ойықтарын ескере отырып, бөлменің ең үлкен ұзындығы мен ең үлкен енін анықтаймыз. Қатар төсеу схемасын таңдап алған дұрыс. Қажетті арт-винил шығындарын анықтауымыз керек. Арт-винил тақталарын ауыр механизмдер жұмыс жасайтын жерлерде, өріс күші көп болатын жерлерде, май төгілуден және су төгілуден сақтай отырып пайдаланған дұрыс. Арт-винил төсеу жұмыстарын бастамас бұрын бөлмедегі жұмыстарды толықтай аяқтау қажет. Мысалы, жылыту жұмыстары, канализация жұмыстары, желдету жұмыстары. Арт-винил едендерін 15 Цельсий градустан жоғары температурада және 60%-ға дейінгі ылғалдылықта пайдаланған дұрыс. Арт-винилге негіз ретінде цементті, немесе гипсті, немесе полимерлі негіздерді пайдалануға болады. Негізді төсеуге арналған ерітіндінің ылғалдылығы 5%-дан аспауы қажет. Бөлмеге арт-винил төсегенде бір сериялы арт-винил пайдаланған дұрыс. Серия номерлерін этикеткаларынан көруімізге болады. Арт-винил едендерін 15 Цельсий градустан жоғары температурада пайдаланған дұрыс. Егер оны тасымалдау барысында 10 Цельсий градустан төмен температура болса, оны төселетін бөлмеде 48 сағат ұстау ұсынылады. Арт-винил төселетін еден негізі құрғақ, таза, берік, орнықты болуы шарт. Төсеу жұмыстарын бастамас бұрын оны шаңнан тазартып, грунтовка жұмыстары жүргізілуі қажет. Содан кейін барып оны ажарлау жұмыстары жүргізіледі, және соңғы тазарту жұмыстарын жүргізген дұрыс. Егер негіздің ылғалдылығын тексеру кезінде гидрометр болмаса, 1:1 метр етіп кесілген полиэтилен парақшасын пайдалануымызға болады. Оны еденге жапсырып, 24 сағат қоюымыз қажет. 24 сағаттан кейін ашқан кезде оның астыңғы қабатында су тамшылары болмаған жағдайда ол құрғақ болып саналады. Егер су тамшылары болса, демек ол ылғалды болып саналады. Пайдалануға жарамсыз деген сөз. Арт-винил едендерін деформацияға тез түсетін едендердің үстінде пайдалануға рұқсат берілмейді. Төсеу жұмыстарын жүргізуге қажетті құрал жабдықтар. Метр, карандаш, дельфин пышағы және угольник, немесе 90 градустық бұрыштар, тісті шпателдар, екеуге арналған тақтай, акрилді желім. Мені ойстер арқылы бөлу. Алдымен бөлменің центрін анықтауымыз қажет. Ол үшін бөлменің шеткі қабырғаларының ортасынан перпендикуляр сызық жүргізу. Содан кейін осы перпендикулярдың ортаңғы нүктесін анықтауымыз қажет. Алынған нүктеге 90 градус бұрыстық жасап, диагональ жүргізу. Осындай болған жағдайда бөлмені 4 бөлікке бөлуге болады. Төсеу жұмыстарын центрдан шетіне қарай орындайды. Бірінші есіктен алыс жағынан бастаған дұрыс. Жел
желім жағу. Орташа желім шығыны 250-350 грамм метр квадратына. Клейді жағу барысында тегіс және орнықты жағу. А1, А2 түсті полиэтилен пайдаланған дұрыс. Жағу барысында ескеретін тағы бір жағдай. Егер жағылған желім еден төсемелерін төсемес бұрын кеуіп қалған жағдайда, ол жағылған еден желімдерді еденден алып тастау ұсынылады. Себебі ол жарамсыз болып, жарамдылық мерзімін қысқартуы мүмкін. Төсеу жұмыстарын бастаған кезде арнайы стрелкалардың бағыттаушы сызықтарын бір бағытта орналастырған дұрыс. Әр қайсысы орналату бағыты арт-винил тақталарының келесі жақ бетінде, яғни астыңғы жақ бетінде көрсетілген. Схемалардың әртүрлілігіне байланысты өзіңіздің қалаған стрелкаларыңыздың бағытын қоя отырып, схеманы орнатуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Жұмыстарын бастаған кезде бөлменің центрінен бөлменің қабырғаларына қарай орнатқан дұрыс. Винил тақталарын бір-біріне арасындағы ара қашықтарсыз бекітілу қажет етіледі. Және кесу кезінде арт-винил тақталарының беткі жағына белгі қою ұсынылады. Төсеу жұмыстары аяқталғаннан кейін баликтердің көмегімен бір қабат тегістеп шыққан дұрыс. Төсеу жұмыстары толықтай аяқталғаннан кейін клей өндірушілердің берілген нормаларына сәйкес кептіру уақытын анықтап және сол уақытқа дейін кептіру қажет. Тек 48 сағат өткеннен кейін ғана пайдалануға болады. Едендерді пайдаланбас бұрын оны клей қалдықтарынан толықтай тазалаймыз. Қалдықтардың түріне байланысты әртүрлі тәсілдерді қолдануымызға болады.